Қазақстанда жер телімдері енді жаңа әдіспен берілетін болады. 15 наурызда Сенат қабылдаған заңға Тоқаев қол қойды. Құжатқа сәйкес жер телімдері екі жолмен беріледі. Біріншісі электрондық форматта тікелей ұсыну арқылы іске асса, екіншісі сауда-саттық тәсілімен жүргізілмекші. Жер беруде әділдік пен ашықтықты қамтамасыз ету үшін қоғамдық кадастрлық карта жасалады. Онда жер құқықты, қала құрылысы және басқа да кадастрлардың мәліметтері қамтылады. Бұл жүйе жер иеленушілердің тиісті құжаттарын автоматтандыруға мүмкіндік береді. Сонымен қатар саладағы сыбайластық жемқорлық тәуекелдеріне тосқауыл болады, дейді депутат Бақытжан Базарбек. Бүкіл конкурстер мен сауда саттыққа шығарылатын жерлер, бұлар электрондық конкурске шығарылады. Болды. Электрон конкурске. Бұрынғыдай мынау бір жерде жиналып, өтірік-өтірік адамдарға ақша беріп, солар өтірік сауда сатыққа қатысқандай фиктивтік сауда сатықтар болмайды. Кей ауылдарда сол бұрынғы не ескі не қалады, оны біртіндеп мынау интернет желісін енгіземіз, содан кейін цифрландыру барады.